Баршаңызға қайырлы кеш, құрметті футбол сүйер.ком назарларыңызға қыздар арасындағы, жасөспірімдер қыздар арасындағы Еуропа чемпионатының тікелей кездесуін ұсынамыз. Сонымен ойын басталды. Бірінші болып топты ойынға қосқан даниялықтар. Сорансен қақпаға соққы жасауға болады, соққы жасалды, бірақ қорғаушылар өз орнында. Иә, даниялықтар бірден матчтың фаворит екендігін дәлелдеді. Және қақпаға соққы, тамаша соққы. Бұл жерде қақпашы не істегенін біз де түсінбей әлекпіз. Шек жоқ, ал бұл тик токқа түсірілетіндей. Голдың авторы Пернила Санди. 8-ші нөмірдегі ойыншы. Босния және Герцеговина елінде. Босниялықтар қақпасына осындай бір тамаша гол соғып отыр. Сорансен қақпаға соққысы және тамаша екінші гол. Соққы жасаған кім? Санди пас берді. Клара Ляку. Есепті 2-ден үлгі жеткізіп отыр осылайша. Клара Ляку. Тамаша гол. Кезекті шабуыл 2-ші демен ұйымдастырған. Қақпаға тағы да соққы жасай ма? Агард өте белсенді. Соққы жасалды, есеп 3-0. Эмилия Асгейрс Доттер. Өте тамаша Каролина Олесенің пасы. Альма Агард бұл жерде әртесін жақсы іздеп таба білді. Ал команда капитаны Эмилия Асгейрс Доттер есепті 3-0-ге жеткізді. Здорово здесь разбирается, и какой удар! Очень и очень высокой работоспособности. Ну, смотрите, мяч убрала под правую, в себе все сделала для хорошего, качественного удара. Он у нее и получился, и под перекладину. Иман. Бас папкер, он шабул шебный шығарды, және ол шабул шаг. Бас бапкердің үмітін ақтап, есепті 5-ке жеткізіп отыр. Қақпашын кінәлі алмайсың. Пастарыңызды Сорансен орындауындағы пас. Йоханна Сорансен аяққа әдемі салып берді. Ал қақпашымен қорғаушы бір-бірімен соқтығысып қалды. Команда капитаны. Осы турнирдегі ең басты фавориттердің бірі десекте болатын шығар. Ал Альма Агард кезекті шабуылын басып көрді. Есеп 6-0-ге жеткізіп отыр. Қараңыздар, қандай шабуыл. Альма Агард жылдамдығы жақсы. Алғы шепке бір қарап алды. Айбалында капитанды көріп қалып, Эмилияның аяғына тасы салды. Ал Асгейрс Доттер. Тамаша жеңіс, жарқын жеңіс. Жалпы бүгін Еуропа чемпионатының аясында, яғни қыздар арасындағы Еуропа чемпионатының аясында тағы да екі ойын бар. Матчтағы статистика 28-2 екен. Соққылар бойынша Дания алды 28-2. Оның ішінде қақпаға тура бақталған соққы 8-2. Бұрыстама бойынша есеп 13-0. Жалпы қай жағынан алсақ та бүгін Дания қарсыласын әлде қайда басым болды.